Армысыз құрметті көрермен, футбол Қазақстан чемпионаты, Олимпет QFL премьер лигасы тікелей эфирде. Бүгін біз екінші тур аясында Тобыл аренадағы ойынды тамашалаймыз. Жергілікті Тобыл командасы Семейден келген Елмайға қарсы матч өткізеді. Елмай үшін әрбір ойын тарихи кездесу, себебі бұл команда жоғары дивизионға сонау жылдар салып қайта оралды. Еркін Тапалов 16-шы нөмірлі жетіде ойнайды, және 28 Евгений Шахов 77-шы нөмірлі Дэвид. Тобыл футбол клубының бас бапкері Милич Чуркич, оның қарсыласы Андрей Карпович. Қақпада құрамды таныстырып үлгергенде жоқпыз. Жасыл жейделілер міне есе басып үлгеріп кетті. 0-1 Чуркич мырза таңғалып тұр, не болған өзі де түсінген жоқ. Бізде шыны керек қақпада Лабанцев деп аңыз тұлғасы 354 матч өткізген қорғаушы. 354-ші матч бүгін Қазақстанның жоғары дивизионда. Әрине, Қазақстан жоғары дивизионының әр жылдары әртүрлі аталды, бірақ осы Қостанайдың Тобылы деп қолдап жатқан жанкер, әрине, оларға Тобыл деуден көріп Тобыл деп айту ыңғайлырақ екен. Ах, қандай тамаша соққа. Ыңғайлырақ екен естуге болады, бірақ Қостанайды да Қостанай деп жатқаны шыны керек. Тағы да Тобылды шабуылы. Асыранқұлов қапталдан допты әуелетті. Міне тамаша соққа гол. Есеп 1-1. Ғаламат гол Иванович. 1-1. Асыранқұловтың пасы қандай тамаша болды. Иванович. Тапалов. Есен. Мәз Мирам жанкерлерді де қуантты. Керемет гол. Рахаттанып. Бұл жерде енді тоқтатпай келуге мүмкіндік болмады, және де өдегі допқа талас. Мына жерде әдемі соққының куәсі болдық. Керемет голды да тамашаладық. Есеп 2-1. Тобыл алға шықты. Жаңа ғана есепті теңестірген команда қазір алға шықты. Шахов. Евгений Шахов. Есепті 2-1 қылды. Қостанайдың командасы алда. Міне жігіттер. Тағы да Тобылды шабуылы. Міне соққа, бірақ мұны да өткізіп алса енді. Ортасаев ортаға пас, қауіпті сәт. Және доп қақпаның дәл қасынан өтті. Тура қасынан домалап өтті. Арқаға жалған футболшылардың қатарында. Қазір ғана Тобыл футбол клубының иесінің инстаграмда, Әлімжан Қалдиярдың инстаграмда Ивановичтің голы өте жарқын ойын үлгісін көрсеткен футболшы. Боласариев мысқырығы шалында қақпаға соққа, және гол. Есеп 2-2. Матчтағы 4-ші голды көрдік. Елімай есепті тең қылды. Покатилов пенальтиді қайтара алмады. Сөйтіп Покатилов осы матчтағы 2-ші голын. Ана Шмидт айтып жаттық, Шығыс Қазақстанның тумасы деп. Жалпы Елімайдың өзінің ойыншылары болып саналатын футболшылар қатарына. Вар ойынға араласа адам қысқан сөйткенде қарсыласын аяғынан басып кеткені үшін Олат Сариев сары қағазды жоққа шығарып, қалтасынан қып қызыл қағазды шығарып алаңнан. Жақын уақытта қазір Тобылды шабуылы. Доп әуеде. Міне соққа, қақпаға гол. 3-2. Тобыл алға шықты. Елімайдың футболшылары не істеп отырғаны түсініксіз, не істеп тұрғаны да бізге беймәлім. Купер ойынға атынан қосылды да гол соқты. Және Куперден көп үміт күтеміз деп едік. Міне ол гол соқты. Олат Сариев. Ал енді көреміз қазір. Қақпаға соққан, қиыс кетті доп. Роман Асыранқұлов
бұрыштама орындауымыз керек деп. Бірақ шабуыл жалғасады. Купер оңға пас берді. Оңған ата Чесноков. Чесноков допты алаңда сақтап қалды. Және бұл өте дұрыс болған екен. Тапалов артқа берді. Мисауди. Әл-Мисауди допты қақпаға бағыттады. Бұйырмады. Есеп өзгеріссіз. Бірақ бұл өте жақсы сәт. Әл-Мисауди жеткен Купер екеуі. Тапалов. Еркін Тапалов. Гол! Гол Тапалов. 4-2. Еркін Тапалов. Адам сенгісіз гол. Кім ойлаған? Мықты, мықты Тапалов. Керемет гол. Сонымен Сариев Мырзаны сырға шалынды. Тобыл Елімай арасындағы матч аяқталды. Есеп 4-2. Қостанайдың командасы жеңіске жетті. Тобылдың жанкүйерлері шын жүректен құттықтаймыз. Бірінші минутта гол өткізіп алғанымен бәрібір кейін команда жиналып жеңіске жетті. Чурчичтің ұжымы қарсылас қақпасына 4 гол соқты.